Қайырлы таң, құрметті көрермен. Біз сіздермен бүгін тағы да сол самбо күресінің әдіс тәсілдерін үйренеміз. Ол үшін маған көмек істедің, менің көмекшім Төлеу Аян. Барлық әдістер шынайы болып көріну үшін біз Аян екеміз алдымен белдесеміз. Қайсымыз жеңеміз, сол әдістерді үйретеді. Жаңағы мен істеген әдіс жамбас әдісі. Бұл әдіс жаңа кез келген күрес түрінде қолданылады. Бұл әдіс былай істеледі. Қарсыластың бір қолымен жеңінен аламыз, бір қолымен белдігінен аламыз міне. Осы жерден тартып тепенектен шығарамыз осылай. Астына кіреміз, дізені сәл бүгіп, дізені жазып лақтырамыз. Мен жаңа істеген әдіс ол. Қолға ауырту әдісін істеу, секіріп адамның, жаңа висячка дейді, адамның денесіне секіріп шығып, жерге құлатып қолына ауырту әдісін істеу. Ол әдісті былай істейміз. Қарсыластың жеңінен аламыз міне, жағасынан аламыз. Сосын қарсыласты төмен қарай басамыз, и сәл жібергенде ол көтеріледі. Сол кезде біз секіреміз үстіне қарай. Бір аяқты мына жаққа, екінші аяқты басынан асырып. Міне былай. Бұл әдісті былай істейміз міне. Қарсыластың жағасынан аламыз, тартып тепе-теңдіктен шығарамыз, білекпен қолтығының астынан қысып аламыз, жерге отырамыз да лақтырамыз. Құрметті көрермен, біз сіздерге бүгін қолымыздан келгенше самбо күресінің әдіс тәсілдерін үйреттік. Бұл тәсілдерді жасау үшін алдымен жақсылап денелеріңізді қыздырып алуларыңыз керек. Әрқашан да спортпен айналысып сергек жүріңіздер.